Елордада көшенің қақ ортасында бұрынғы әйелін сабап, жұрттың жағасын ұстатқан азамат қолға түсті. Күдіктіні тауып, кісен салу үшін тәртіп сақшыларына бір күндей уақыт керек болған. Еске салайық, орталық көшелерінде бірінде экс-жұбайын жұдырықтаған азаматтың видеосы желіде тараған еді. Жәбірленушінің қазіргі халі қалай? Бұрынғы күйеуі одан не талап етіп жүр? Күдіктінің кінәсі расталса, жазасы қандай болмақ? Тілшіміз Елдос Есенбол толығырақ айтып берсін. Желіге әп-сәтте тарап көптің қызу талқысына түскен оқиға тура осы жерде болған. Таңғы сағат 8:30 шамасында қаннен қаперсіз анасымен бірге жұмысқа бара жатқан әйелді бұрынғы күйеуі күтіп тұрып, тарпа бас салған. Әй-шайға қарамастан жұдырық жұмсап соққының астына алған. Бейнебақылау камерасының жазбасынан байқағандай, мұндай тосын әрекеттен жәбірленуші ғана емес, анасы да есеңгіреп қалғандай. Болған оқиға сол маңдағы бақылау камерасына түсіп қалған. Жазбаны желіге жәбірленушінің сіңілісі таратыпты. Соққының салдарынан 26 жастағы жібектің көзі ісіп, беті бірнеше жерден жараланған. Оның бұрынғы күйеуімен тұрмағанына 10 айдан асыпты, ал ресми түрде бірнеше күн бұрын ғана ажырасқан екен. Сейчас, конечно, я боюсь за свою жизнь. Қазір одан қорқамын, өйткені үнемі артымнан аңдиды. Түрлі нөмірмен қоңырау шалып, фейк парақшалардан жазып, қоқан-лоққы көрсетеді. Қазір тіпті сіңілім, анам да үйден шығуға қорқады. Жұмыс орныма келіп те шу шығарды. Маған тағатын айыбы баламды көрсетпейсің дейді. Бірақ мен ұлымның әкесімен кездесуіне ешқашан қарсы болған емеспін. Тек бір рет маған ескертпестен басқа қалаға алып кеткені бар. Бұрынғы күйеуім сезімін осылайша білдіретін еді дейді жібек. Экс-жолдасымен жолының екіге бөлінуіне де оның мінезі себеп болған. 102 нөміріне жиі қоңырау шала берген соң, құқық қорғаушылардан неге бізді шақыра бересіңдер деген жауапты алыпты. Когда жили вместе, тоже было. Біз бірге тұрғанда да ол маған қол көтеретін. Мен оны ешкімге айтпадым. Тек атанам біліп қойған кезде ғана барып, бар шындықты айттым. Енді мен оның лайықты жазасын алғанын қалаймын. Неге полиция қызметкерлері оны босатып жіберетінін түсінбеймін. Егер маған бірдеңе болса, сіздердің мойындарыңызда деп айттым. Осылайша бұрын соңды жеңіл желпі ескертумен құтылып кетіп жүрген азамат бүгін полиция қызметкерлерінің қолына түсті. Қазір оған қатысты барлық арыздар тексеріліп жатыр. Полицейлер оның бұған дейін ауызша ескертумен құтылу себебін некеде болып бірге тұрған азаматтардың арасындағы кикілжің тұрмыстық жанжал деп қарастырылады дейді. Ең бірінші жәбірленуші полиция басқармасына хабарласқанда 4-ші наурыз күні, сосын 28-ші наурыз күні хабарласқан. Бұл екі факт бойынша да қорғау нұсқамасы қойылған болатын агрессорға. Қазір сол қорғау нұсқамасының әрекет етіп тұрған мерзімінде талаптарын бұзған үшін агрессорды біз жауапкершілікке тартамыз. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 461 бабы бойынша материал сотқа жіберіледі. Ал кешегі іс-әрекетке қатысты жәбірленушіге сот медициналық сараптама тағайындалған. Жазаның жеңіл ауырлығы соған қарай анықталмақ. Нақты айғақ дәлелдер жиналған соң іс сотқа жіберіледі. Айыбы расталса, жұдырығы жуан күйеу қылмыстық кодекстің 107 бабына сәйкес 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Елдос Есенбол, Ернар Сайлаубаев, Асылхан Сәменбетов, КТК, Елордадан.